Елімізде газ 14%-ға қымбаттайды. Энергетика министрі бұл мұнай өнімін шығынсыз сату үшін қажет мәжбүрлі шара дейді. Оған қоса көгілдір отын тапшылығының кесірінен елді мекендерге газ жеткізу мерзімі созылып кетуі ықтимал, сондықтан жауаптылар көршіден құбыр тартпақ. Бірақ сарапшылар Қазақстанның энергетикалық тәуелсіздігі үшін алаңдап отыр. Тақырыпты толығырақ тілшіміз Маржан Жұмабай сабақтайды. Елімізде тауарлық газдың орташа бағасы 1000 текше метр үшін 33 мың теңгеден асады. Бірақ біз оны 23 мың теңге көлемінде ұстап отырмыз, дейді энергетика министрі. Енді 3 жылда бағаны 14%-ке қымбаттату көзделген. Газ қаласында инвестициялар тарту және тауарлық газдың өзіндік құнына қол жеткізу мақсатында халық үшін бағаның күрт өсуіне жол бермеу есебімен газ бағасын кезең-кезеңмен көтеру талап етіледі. Осыған дейін ішкі нарықтағы баға айырмасын Қытайға экспорт жауып отырған, бірақ Ресей-Украина арасындағы соғыс басталғалы Ресей арзан газбен Бейжің нарығынан Қазақстанда сұра бастады. Қазір Си Цзиньпин федерация газын нарықтағыдан 4 есе арзанға сұрап отыр. Қазіргі таңда Ресей Қытайға тәуелді деп айтсақ болады. Себебі мысалы мұнай экспорты бойынша да, газ экспорты бойынша да, Қытай қазіргі таңда монополист бойынша, яғни ол ең басты сатып алушы ретінде Ресейге өзінің бағаларын күштеп айта алады. Себебі батыс компанияларының барлығы Ресеймен қатынасын үзіп жатыр әлі күнге дейін. Ресей Қытаймен көгілдір отын саудасында қазірдің өзінде еуропалық тұтынушыларға қарағанда 35%-ға ұтылып отыр. Енді бұл шығынды Қазақстаннан шығарып алу мүмкін, дейді сарапшылар. Өйткені еліміздің энергетика министрлігі аймақтарды газбен қамту үшін Ресейден импортты көбейтуі мүмкін. Но в целом для сохранения энергетической безопасности этот вопрос нужно решать в комплексе. Есть возможность получить газ также на юге, это туркменский газ, уйти, не попасть, зависеть от одного источника, в данный момент Российской Федерации, потому что это позволит диктовать нам завтра цены. Необходимо ускорить работы по повышению энергоэффективности. Қазір елімізде көгілдір отын тапшылығы сезілуде. Қазақстан энергетикасындағы жүйелі мәселелер газдандыру мерзімін одан әрі тежеу ықтимал. Газ өндіру мен өңдеу көлемінің ұлғаюына қарамастан, біздің елімізде көгілдір отынның тапшылығы орын алып отыр. Қашағанда және жаңа өзенде газ өңдеу зауыттарын салу ұзаққа созылып кетті. Жаңа кен орындарын дамыту және геологиялық барлауға инвестициялар тартуда баяу жүруде. Биыл газдандыруға республикалық бюджеттен 89,3 миллиард теңге, Самарқтан 105 миллиард теңге бөлінді. Қаржы діттеген жеріне жетсе, 300 мыңнан астам адамды көгілдір отынмен қамтамасыз етуі тиіс. Маржан Жұмабай, Атамекен, Бизнес.